Шымкенттегі Тұран шағын ауданында жаңадан соғылған көп қабатты үйдің су, кәріз, жылу құбырлары шетінен жарылып, жұрт аязды түнде әбігерге түсті. Осыдан небәр 3 жыл бұрын тұрғызылған баспананың қабырғалары да сызаттанып, жарыла бастаған. Жаңа қонысқа ие болдық деп қуанған жұрттың жайғасып болмай жатып, есі шықты. Зал кетті. Жайбарақат отырған жануя аяғастан көлкіген судың ортасында қалды. Жалпы 9 қабатты үйге жайғасқан отбасылардың толарсақтан су кешпегені бірен саран. Мұндайда дереу үйдің еденін талқандауға тура келеді. Өйткені су мен жылу құбырлары еденнің астымен жүргізілген. Запчастыны материалдан азан алған. Одан кейін оны полдың астынан жіберген жағдайда, жастықшасы болады екен ғой. Соны қоймай кеткен. Деформация болған кезде клейленген жерлер ажырайды екен. Көлкіген судан қабырғаларды саржағал із қалған, электр сымдары тұйықталып, өрт шыға жаздыған кездерде болды. Жарылған тұрған төбедегі жарылғаннан мына аққан ауыр. Шөтшіктің ішінен арасы болды, өрт болды, туындады. Көп қабатты тұрғын үй 75 пәтерлі, барлығыда ипотекалық несиеге берілген. Құрылысы 2 жыл бұрын бітсе де, әлі күнге қоныстанбаған отбасылар бар. Күйлігі жүрексінеді, бірақ қаңырап бос тұрған үйге ай сайын қыруар ақша төлейді. Bu жерде алғанымызға 1 жылдан асып кетті үйді алғанымызға да бәленбай мың ақша төлеп жатыр. Бірақ көшіп келуге қорқамыз. Себебі әр жерден су ағып жатыр. Түн күн айқай бұл жерде. Бұл үйлерді Байтеректің тапсырысымен Отау құрылыс компаниясы тұрғызған. Бас мердігер өзі үлгермейтін болған соң құрылысты қосалқы компанияға сеніп тапсырыпты. Ақшаны үнемдеп арзан құрылыс материалымен көз бояушылық жасаған солар болып шықты. Кемшілік су подъезд жақтан кеткен негізі. Кемшілік болғанда жаңа айтып отырып қой, ол қазір ешкімге де гарантия жоқ қой, қазір адамға да гарантия жоқ қой, сол сияқты ғой. Оны істеп беріп жатырмыз біз, ешкім басынан қашып жатқан жоқ бұл жерде. Тұрғындардың жан айқайынан соң бас мердігер өз қаржысына қазір ақауларды жөндеп беруде. Еден астымен жүргізілген құбырларды бетіне шығарып екі шығынды алып жатыр. Атқарылған жұмыстардың сапасына кепілдік мерзімін тағы 2 жылға ұзартуға мәжбүр. Шымкент қаласынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.